Елде жарты жылдың ішінде 27 мыңға жуық жаңа мектепке дейінгі орындар ашылды. Осылайша сапалы тәрбие және оқытумен қамту көрсеткіші 91,5%-ға ұлғайтылды. Бұл туралы оқу ағарту министрлігінің ресми өкілі Мереке Амангелдіқызы хабарлады. Оның айтуынша, қазір қала мен ауыл мектептері арасындағы алшақтықты азайту үшін жаңа мүмкіндіктер қарастырылған. Жыл сайын 1000 ауыл мектебі жаңғыртылады. Сондай-ақ қазір инклюзивті білім беруге жағдай жасалған мектептердің үлесі 88%-ға артқан. Ал балаларды арнайы психологиялық педагогикалық қолдаумен қамту 80%-ға жетіп отыр. Жыл сайын ауылдарда жаңа мектептер ашу, мың мектепті жаңғыртудан өткізу, мың робототехника, химия, биология, физика, STEM секілді заманауи пәндік кабинеттермен жабдықтау жүргізілуде. Студенттерді жатақханамен қамтуға ерекше назарда. Бүгінде өңірлерде 2600 орынға арналған 11 жаңа жатақхананың құрылысы жүруде. Бұл колледж студенттерінің 85%-дан астамы жатақханамен қамтуға мүмкіндік береді.